Елімізде халықтық IPO бағдарламасының екінші кезеңі басталды. 5 қарашадан 3 желтоқсан аралығында республикадағы ең ірі электр желілерін басқаратын Киго компаниясы өз акцияларын сатылымға шығармақ. Тек бір күн ішінде 10-нан астам солтүстік қазақстандық азамат жалпы құны 5 миллион теңгеден астам акцияны сатып алған. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Қанат Туйғынбаев Петропавл қаласының тұрғыны, ол халықтық IPO бағдарламасының тұрақты қатысушысы. Қазақ жеріндегі электр желілерін басқаратын Киго компаниясының акциясы сатылымға шыққандығын естіген азамат акционер атануды мақсат еткен. Енді міне оның арманы жүзеге асты. Мен 12 жылдан бері акционер болып отырмын Констранс Ойлдың. 2 жыл бойы да дивиденд алып отырмын. Міне осы жылы міне Киго компаниясының акциясын тағы да алып отырмын. Бірінші жыл бойын жыл аяғында дивиденд береді бізге. Сосын сатқанда тағы пайда түседі. Халықтық IPO бағдарламасы елімізде 2012 жылдан бастап жүзеге асырылып келеді. Осы уақыт аралығында 335 солтүстік қазақстандық 60 миллион теңгенің акциясын сатып алған екен. Кигоктың бағасы бір акцияның құны 505 теңге, және де бір адамның қолына 14 мың акцияға дейін сатып алуға болады. Кигок акционерлік қоғамының акциясын сатып алу үшін Қазпоштаның бөлімдеріне келіп сатып алуға болады. Сатып алу үшін тек қана бір ақ құжатты алып келеміз өзімізбен, жеке куәлігіміз. Киго компаниясының акциялары сатылымға шыққан алғашқы күннің ішінде жалпы құны 5 миллион теңгеден астам акция өз иелерін тапты. Аталмыш компанияның акциялары 3 желтоқсанға дейін сатылатын болады. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.